бәріңізге ассалаумағалейкум сіздермен керек арнасы витамин жетіспеудің төрт белгісін білесіз бе видео басталмай тұрып осы видеоға лайк басап, өз пікіріңізді қалдыра кетіңіз біздің еңбекті бағалаған әр бір көріменге алғысымыз шексіз адам көбіне ағзада болып жатқан өзгерістерді елей бермейді тіпті байқамауы мүмкін сол сияқты витамин тапшылығында дер кезінде білмей сезбей қалуы жиі кездесетін жағдай ал витамин тапшылығын қалай анықтауға болады төмендегі сұрақтарға жауап беріп көріңізші бірінші аяқ қолыңыз жиі ойып қалады ма әлде аяғыңыз тез талып әсіресе баспалдақпен көтерілгенде балтыр тұсында шаршау әлсіздік сезіле ме жүрек қағысының жиілеуі есте сақтау қабілеті бұзылып адамдардың түрін танып тұрғанмен атын еске түсіре алмау қолдағы затыңызды қайда қойғаныңызды ұмыту жиіледі ме бұл тиамин мен б бір витамині жетіспегенде болатын белгілер әйткенмен жарасы жеңіл жүгері қара нан фасоль шпинат сәбізді тұтыну күнделікті ас мәзіріне енгізу арқылы жағдайды қалыпқа келтіре аласыз екінші соңғы кездері жиі суықтап қала бересіз аз қозғалыстың өзіне бойды әлсіздік билеп бас себепсіз ауыра бере бұл сізде пантатен қышқылы мен б үш витамині тапшы екенін білдіретін белгі жасыл бұршақ сиыр бауыры қазыл фасольды жиі тұтыну витамин аздықтың орнын толтырып жоғарыдағы жайсыздықтан құтылуға көмектеседі үшінші қанша күтім жасасаңыз да қол мен бет терісі құрғап жарылып кете бере ме шашыңыз көп түсіп жүрме? күтпеген жерден басыңыз айналып тез қойып қала ма бұл ағзаға перидоксин мен б алты витамині қажет деген сөз оның орнын бұршақ өңделмеген күріш толтырады жиі тұтынуға тырысыңыз төртінші түнде дұрыс тынығып жайлы ұйықтасаңыз да таңертең аяқтарыңыз әсіресе балтыр қатты талып шаршап тұра ма бет пен қол терісі қабыршақтанып қайызғақтанып кете ме бұл рибофлавоноид пен рутин жетіспегенін білдіреді керегіңіз қызылша брусника анар қара өрік итмұрын жемісі мен сәбізден таба аласыз осы аталған төрт сұраққа жауап беріп көріңізші қайсысы жетіспейді ал сізге қандай дәрімен ішу керек екен төменде жазып кетіңіз денсаулығыңыз мықты болып әрдайым сау жүріңіз